Жаңа оқу жылының басталуына санаулы күндер қалды. Соған орай білім беру мекемелеріндегі қауіпсіздік шараларын тексеру өте маңызды. Бүгінде облыстық полиция департаменті өкілдері бұндай мониторингтік жұмысты қарқынды жүргізіп келеді. Қазіргі таңда өңір бойынша 300-ден астам білім беру ұйымы тексерісте өткен. Жыл басынан бері полиция қызметкерлері 307 білім беру нысанын тексерді. Бұл ретте 123 нысан бойынша бұзушылықтар анықталды. Бұзушылықтар көбіне бейнебақылау мен ескерту жүйелерінің талаптарға сай болмауына және білім беру мекемелерінде күзетшілердің болмауына байланысты болды. Аталған бұзушылықтар бойынша оларды жою туралы ұйғарым шығарылды. Сондай-ақ 17 білім беру нысанының басшысы 5 миллион теңгеден астам сомаға әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Ал бүгін біздің түсірілім топ Қостанай қаласының нөмірі 17-ші мектебінде өткен тексеру шараларына қатысты. 1000 жарымға жуық бала оқитын білім ошағында 87 бейнебақылау камерасы бар. Ал өткен жылдан бастап қауіпсіздікті арттыру мақсатында кіреберіске заманауи құрылғы орнатылды. Құрылғы мектепке тек оқушылар мен ұстаздарды ғана өткізеді. Жаңа оқушылар кірген кезінде олар интерфейстен өзінің беттерінен экраннан арқылы кіреді, ал мектепте оқымайтын басқа бөгде адамдарды ол кіргізбейді. Жаңадан келген оқушылардың барлығын біз базаға тіркейміз. Базада интерфейс фудкарт арқылы оларға жаңа базаның ішінде фотосының жаңа аты жөндерін, негізгі бүкіл данныйларын кіргізіп, сол арқылы келесі кіретін болады. Ол өте ыңғайлы деп ойлаймын, себебі мектепке кірген бетте ата-аналарына сообщение түседі. Сообщениеде қанша уақытта мектепке кірді, және де ол неше уақытта мектептің ішінде жүргенін, және де шыққанын барын белгілейді. Бәрін айтта бір найт білім беру мекемелерінде зейнеткерлердің күзетші болып отырғаны ата-аналарды уайымдатпай қоймайды. Әрине, бұндай жұмысқа жастар қайдан барсын. Жалпы күзетші қызметіне тұру үшін арнайы мамандандырылған оқу орталығында тәлім алып, қолда лицензиялық құжат болуы тиіс. Алайда ондай рұқсат қағазын қазір 2-нің 1-і ала алады. В основном это все связано с заработной платой. Барлық мәселе жалақыда. Жастар 100 000 теңге үшін күзетші болмайды. Бізге көбіне зейнеткерлер мен зейнеткерлікке дейінгі азаматтар келіп жұмыс сұрайды. Көп жағдайда біз ішкі істер органдарында жұмыс жасап, зейнетке шыққан адамдарды аламыз. Егер де бір оқыс жағдай орын алып қалса, күзетшінің басты міндеті дабыл батырмасын басып бізді шақыру. Еңбек кодексіне сәйкес күзетші қызметіне жас шектеулер көрсетілмеген. Бастысы кәмелет жастан ассан болды. Бірақ қауіпсіздік агенттігі басшысының айтуынша, олар күзетші қызметіне жұмыс іздегенде оның психологиялық тұрақтылығы мен физикалық қабілетінде ескереді.